12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, құрметті ханымдар мен мырзалар. Добрый день, уважаемые дамы и господа. Бүгін толарсақтан саз кеше жүріп, құрыш қолдарымен кең қазған үскірік аяз бен аптап ыстыққа қарсы тұрып, ел игілігі үшін аянбай еңбек еткен бейбіт күннің қаһармандары, Қазақстан Республикасы мұнай-газ кешені қызметкерлерінің күні. Оған қоса биыл Маңғыстау мұнайының қайнар көзі, сондай-ақ Маңғыстау мұнай-газ акционерлік қоғамының құрылғанына 60 жыл толып отыр. Ендіше Маңғыстау мұнайының абыздары және құрметті қара алтынды өндірушілер, айтулы қос мереке құтты болсын баршамызға. Да, сегодня день нефтяника. Я особенно радостна и трепетна от того, что сегодня мы отмечаем 60-летний юбилей акционерного общества «Маңғыстау мұнай газ». Юбилей большого коллектива, который объединил тысячи и тысячи сердец тех, кто своим трудом положили начало стремительному развитию не только региона, но и страны в целом. Сегодня праздник тех, кто подхватил знамя трудовой доблести и основателей нефтепромышленности страны, и тех, кто сегодня, переняв эстафету освоения природных богатств, достойно продолжает дело первопроходцев. С праздником вас, дорогие нефтяники! Маңғыстау облысының құрылуында, Кәрі Каспийдің жағасында Ақтаудай ақ мәрмәр шаһардың салынуында сонау 1960 жылдары іргесі қаланған Маңғыстау мұнай газ кешенінің дамуымен майлы қыранның ең алғаш сонау Жетібай кентінде атқылап шыққан күнімен басталады. Ендіше бүгінгі биылғы 60 жылдық қаламыздың компаниямыздың 60 жылдығымен тұспасы келіп жатқан қала күнінің 50 жылдығы сондай-ақ мұнайшылардың мерекесінің салтанатын асырып тұрғандай. Ендіше мұнайшылар еңбегімен көктеген Маңғыстау облысы мен Ақ Маржан қала Ақтаудың да мерейтойлары құтты болсын. Да, история нефтегазовой промышленности нашей страны полна ярких страниц. Буквально за три десятилетия, прошедших со дня обретения суверенитета, Казахстан вошел в число 15 крупнейших мировых экспортеров нефти. Эти профессиональные победы являются неотъемлемой частью биографии тысяч работников отрасли, прошедших через суровые испытания, вложивших свои силы и знания нефтегазовой отрасли, тем самым способствуя упрочению казахстанской экономики, суверенитету нашей страны. Құттықтау сөз Маңғыстау облысының әкімі Ноғаев Нұрлан Асқарұлына беріледі. Армысыздар, ардақты сала ардагерлері, құрметті Қатардағы мұнай газ кешенінің қызметкерлері, салтанатты шараға қатысушылар, баршаңызды мұнай газ кешені қызметкерлерінің кәсіби мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Мереке құтты болсын. Қазақстан мұнайының 124 жылдық тарихында мақат, дастор, құшшағыл, құлсары, жақсымай, кенкеяқ, жетібай, өзен, қаражанбас, қаламқас, Құмкөл, Ақшабұлақ, Қарашығанақ, тағы да басқа ірілі кішілі кен орындарының ашылуда ардагерлердің барлық мамандық иелерінің мұнай операциясы деп аталатын технологиялық жүйенің барлық ардагерлерінің еңбектері зор. Міне әрдайым мұнай-газ саласы елдің дамуына елеулі үлес қосып келе жатыр. Мұнай газдан түскен және соның өнімдері терең өңделген өнімдердің сатылуынан түскен қаражатқа еліміздегі әлеуметтік мәселелер шешіліп жатыр. Әлеуметтік инфрақұрылым
салынып жатыр. Өскелең ұрпақтың, қазақстандықтардың тұрмыс жағдайын жақсартуға бағытталған іс-шаралар жүзеге асып жатыр. Қазіргі таңда да еліміздің бюджетінің қомақты бөлігі осы саладан түскен өнімдерді өткізуден түсетін салықтарға және басқа да міндетті төлемдерге байланысты. Сол үшін ардақты ардагерлер, сіздерге және қазіргі таңда сіздердің істеріңізді абыройлы жүзеге асырып келе жатырған шәкірттеріңізге, ізбасарларыңызға зор ризашылығымызды айтамыз. Жаңа көрсетілген бейнефильмде өздеріңіз көргендей, сонау жоғарыда аталып өткен 124 жылдың ішінде технология, техника барлығы өзгерді түбегейлі. Қазір ардагер ағаларымызды қайғайсында сөйлетіп қойса, кезінде біз қызмет атқарған кезде қазіргідей техника немесе тұрмыстық жағдайымыз жоқ еді. Өте қиын табиғи климатикалық жағдайда байланыс жоқ кездерде еңбек еттік дейді. Бұл іс әрі қарай да жалғаса бермек. Себебі жұмыс беруші мен жұмысшының арасындағы қарым-қатынастарды жақсарту мәселесі және жұмысшылардың тұрмыстық хал-ахуалын жақсарту мәселесі бұл күнделікті күн тәртібінен түспейтін мәселе. Бұл мәселелерге әрдайым көңіл бөлінді әрине кезінде де. Тәжірибе алмасу, әр кен орындарындағы мамандардың біліктілігін арттыру курстары немесе тәжірибе алмасу шаралары бұл жүйелі түрде жүзеге асқан болатын. Және де Маңғыстау мұнайына келер болсақ, 61 жылы Жетібайда тұңғыш ұңғыма фонтан бергеннен бастап талай жаңа технологиялар, бұрын соңды қолданылмаған әдістер қолданылды. Оған өздеріңіз куәсіздер. Кеңес одағының немесе әлемдік тәжірибеде жоқ әдістерді Маңғыстауда кен орындарын игеру кезіндегі пайдалану жөнінде сол әдістерді ойлап шығару және соларды қазіргі таңда жетілдіріп, қазіргі таңда ол тұрақты технологиялық әдістер болды. Соған үлес қосқан осы залда қатысып отырған немесе бақилық болып кеткен ағаларымыз, ауыз толтырып айтатын ардақты ағаларымыздың есімдерін келтіруге болады. Солардың бірегейлері Сафи Өтебаев, Нәсіпқали Марабаев, осы жерде көзі тұрыс міне Сағын ағамыз отыр, ана жерде Ләззат Кетебайұлы отыр, Өрен ағамыз отыр, басқа да ағаларымыз осы жерде. Бұл сіздердің еңбектеріңіз. Кезінде жастық жалынмен өздеріңізге жүктеген міндетті, өздеріңіздің таңдаған мұнайшы деген абыройлы мамандықты игереміз деп уақытпен санаспай, тұрмыстың қиындығымен санаспай, аянбай ерен еңбек атқардыңыздар. Міне қазіргі таңда сол бейнеттеріңіздің зейнетін көріп отырсыңыздар. Ел білет, халық білет кімнің кім екенін, қай жерде қандай қызмет атқарғанын білет. Әрдайым сіздерді еске алып, мақтан тұтып, сіздерге қарап бой түсіп келе жатыр арттарыңыздағы ізбасарларыңыз, қазіргі қатардағы мұнайшылар. Бұл заңдылық, себебі ұрпақтар сабақтастығы тек өмірде ғана емес, сонымен кәсіби өмірде де, шаруашылықта да қажет ұғым. Сондықтан алдыңғы буын ағаларымызға, апаларымызға, ер азаматтармен бірге қиын мұнайшы мамандығын игеріп, елдің дамуына мұнайды өндіруге үлес қосқан апаларымызға да байқап отыр, мына жерде отыр ақжаулықты аналарымыз. Сіздерге де рахмет. Бүгінгі мерекеге келер болсақ, мұнай саласындағы бірегей мекеме аталып өткендей, қазір Маңғыстау мұнайының қомақты үлесін өндіріп отырған бұл Маңғышлақ нефт болып құрылған мекеме, қазір Маңғыстау мұнайгаз мекемесі. Сол Маңғыстау мұнайгаздың алғашқы бас директоры да қиынып, Ләззат Кетебайұлы осы біздің салтанатты шараға қатысып отыр. Леке, қош келдіңіз.
кезиндеги өндүрүү кыйын, геологиялык жагдайы өтө кыйын, карым-катнаш, сонун барлыгы бүкүл кеңес одагындагы әлемдеги бар технологияларды ошо жерде алып келип, сол мунай чыгаруу кен орундарын игерүү маселесине үлкен ден коюлганы өздөрүңүз билесиздер. Тәуелсиздик алгандан бери технология трансфертин камтамасыз этүү үчүн әлемдик деңгээлдеги әдистерди, технологияларды алып келүү, техниканы пайдалануу максаты менен инвесторлор келе баштады. Солардын алгачкы карлыгачтары әлемдик Алпаут Шеврон компаниясы. Соган элесип Европадан, Америкадан да башка элдерден әлемнин мунай саласындагы көп деген жылдары бар, тажрибеси бар компаниялар келип, бириккен кәсип орун куруп, көбү табыстуу жумуш аткарып жатты. Сондай мекемелердин бири мына Маңгыстау мунай газ мекемеси. Кытай Халык Республикасынан келген инвестор менен биригип, казыркы таңда аткарып аткан кызметтери, чыгарган өнүмдөрү, өздөрүнүн жумушчуларына жасаган турмуштук жагдайлары, еңбек коопсуздугу, экологиялык талаптарды, заң талаптарын сактоо бул мекеме башчылыгынын, курултайчыларынын өздөрүнүн иштерине жоопкерчилик менен карайтындын далели. Жана да облустагы үлкен салык төлөөчүлөрдүн бири ретинде облустун инфракурулумунун, әлеуметтик инфракурулумунун, әлеуметтик нысандардын салынууна үлкен колгабыс көрсөтүп отурган мекеме ретинде тааныйбыз биз Маңгыстау мунай газды. Сондуктан да жалпы облустагы баардык мунайчыларга мине бүгүн 60 жылдыгын атап отурган Маңгыстау мунай газдын мунайчыларына эрекше ризашылыгыбызды билдиребиз. Мереке кутту болсун. Жеткен жетиштер өтө көп, бирок ток мейилсүүгө болбойт. Талап катайып жатыр. Жумушчулар тарапынан, коршоган ортаны сактоо тарапынан, эңбек коопсуздугун, әлеуметтик маселелерди чечүү тарапынан. Сондуктан Маңгыстау мунай газдын өзүндө гана эмес, ошол талаптардын орундалуун мердигерлеринде, мердигеринде жалпы эңбек кодексинде, Казакстан Республикасынын заңдарында көрсөтүлгөн талаптарды катаң сактоо бул бүгүнкү күндүн талабы. Ошол талапка сиздер казыр сай болуп келе жатырсыңдар. Дегенмен ток мейилсими алдагы убакытта да талапты күчөйтүп, өз тараптарыңыздан жумушчуларга жагдай жасоо жөнүндө мүмкүндүктөрүңүзчө инфракурулумду дамытууга бөлүнөтүн каражатты облустун тұрақты дамууна кошатын үлөштөрүңүздү анык белгилеп, сону орундауларыңызга биз тилекчибиз. Өз тарапымыздан, аткаруучу бийлик тарапынан, мемлекеттик органдар тарапынан сиздердин жумуштарыңыз калтыксыз ишке асып, мунай өндүрүү саласындагы баардык иштерди өз ойлаган жоспарларыңызды орундауларыңызга колданыштагы заңнын аясында толук колдоо көрсөтөтүнүбүздү биз сиздердин капериңизге беребиз. Мереке кутту болсун ардактуу агайын. Эндеше кезекти марапаттоо рәсимине берейик. Мунай газ кишени кызматкерлери күнү мейрамына орай адал жана жасампаз эңбеги менен Маңгыстау мунай газ акционерлик коомунун өркөндөп дамууна кошкон үлөсү үчүн Токжанов Жолдас марапатталсын. Маңгыстау мунай газ акционерлик коомунун бургулоо шебери, Жетибай кен орнунун алгачкы ийгерүүчүлөрүнүн бири, Маңгыстау мунай газ акционерлик коомунун курметтүү зейнеткери. Ардактуу ардагерибизге кошеметтериңизди аямаңыздар. Дәл осындай марапат менен Кырымкулов Сагын Еркас улы марапатталат. Маңгыстау мунай газ акционерлик коогамы бас директорунун кызметин бирнеше жыл аткарган Маңгыстау мунай газ акционерлик коогамынын зейнеткери. Курмет кошеметтериңизди аямаңыздар.
Дәл осындай марапат Нақбергенов Тельманға ұсынылады. Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамы автоматика саласын басқарған Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының зейнеткері. Кезекті дәл осындай марапатпен Алпысбаев Таңбай марапатталады. Жетібай мұнайгаз өндірістік басқарма бастығының орынбасары. Қызметін атқарған Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының зейнеткері. Бижанов Сағидолла Әлімұлы. Жетібай мұнайгаз өндірістік басқармасы бастығының қызметін ұзақ жылдар бойы атқарған Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының зейнеткері. Ахметов Тұрарбек Халилуллаұлы Жетібай мұнайгаз өндірістік басқармасы цехының учаске бастығының қызметін атқарған Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының зейнеткері. Бегов Сабир Михайлович Жетібай мұнайгаз өндірістік басқармасы прокаттау жөндеу цехының механикалық учаскесінің Токері қызметінде зейнеп демалысына шыққан. Жұбаназарова Гүлнар Мұхамбетшарова, адам ресурстарын басқару департаменті кадрлық іс жүргізу бөлім бастығының қызметін атқарған Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының зейнеткері. Сағындықов Қалдыбай Әмінұлы. Қаламқас мұнайгаз өндірістік басқармасының нөмірі 4-ші мұнай және газ өндіру цехының 5-ші дәрежелі мұнай газ өндіру операторы. Қазақстан Республикасы энергетика министрлігінің мұнай-газ кешенін дамытуға қосқан үлесі үшін медалі Сейтмағамбетов Болат Сүлейменұлына табысталады. Жетібай мұнай-газ өндірістік басқармасының бастығы. Қазақстан Республикасы энергетика министрлігінің мұнай-газ саласының еңбек сіңірген қызметкері төс бөлгісімен Машеков Ақберді Еркашұлы марапатталады. Сатып алу және материалдық-техникалық қамту департаменті материалдық-техникалық қамту қызметі өндірістік тобының арнаулы техника учаскесінің 6-шы дәрежелі кран машинисі. Қошеметтеріңіз аямаңыздар. Дәл осындай төс белгімен Шалабаев Сәлімжан Нұрбердіұлы марапатталады. Қаламқас мұнайгаз өндірістік басқармасының мұнай кәсіпшілігі жабдықтарына өндірістік қызмет көрсету цехының механигі. Егізеков Қамысбай Жұмайұлы Қаламқас мұнайгаз өндірістік басқармасының пайданыстағы жабдықтарды прокаттау жөндеу цехының 5-ші дәрежелі токпен және газбен дәнекерлеушісі. Қошеметтеріңіз. Маңғыстау облысы әкімінің алғыс хатымен Тыныштықов Асқар Лұқпанұлы марапатталады. Ұңғымаларды бұрғылау және күрделі жөндеу департаментінің бөлім басшысы.
Рахмет, өздеріңізді құрметті орындарыңызға жайғасуға шақырамыз. Я, марапаттарыңыз тағы да құтты болсын. Құрметті мұнайшылар, сіздердің кәсіби мерекелеріңізбен құттықтап, жан-жақтан түрлі құттықтау хаттар келіп түсіп жатыр. Солардың бірін және бірегейін Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі төрағасының атынан келген құттықтау хатты оқуға рұқсат етіңіздер. Құрметті Маңғыстау мұнайгаз ұжымы, сіздерді еліміздің экономикалық әлеуметтік дамуында өзіндік орны бар, тамырын тереңге тартқан ірі өндірістік орын Маңғыстау мұнайгаз компаниясының 60 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Бүгінде аталған компания заман талабына сай өсіп өркендеп, инновациялық технологияларды енгізе отырып, мұнайгаз саласында көшбасшы ұйымға айналды. Сонымен бірге мемлекетіміздегі әлеуметтік маңызды жобаларды жүзеге асыруға белсене араласып, халықтың жағдайын жақсартуға, тұрақтылықты қамтамасыз етуге зор үлес қосып келеді. Осы бағытта сіздердің, яғни ұжым қызметкерлерінің ықпалы ерекше екені сөзсіз. Компанияның әрбір жетістігі сіздердің біліктілік, еңбекқорлық, табандылық қасиеттеріңіздің жемісі деп білеміз. Сондықтан барша жұмыс қызметкерлерінің мерейтойлық қуанышына ортақтаса отырып, әрбір азаматқа, әрбір отбасына зор денсаулық, бақ береке тілеймін. Ел алдындағы жауапты жұмыстарыңыз толағай табыстарға жеткізсін. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің төрағасы Ерлан Қошанов, Астана қаласы. Дәл осындай құттықтау хатқа қошеметтеріңізді аямаңыздар. Алдарыңызда түбек сазы Амандық Қуандық орындайтын Ақшағыл этнофольклорлық ансамблі. Қабыл алыңыздар. Халық әні Ахау керім орындайтын Ақмарал Ерімбетова. Şarkı
Құрманғазының күйі Адай. Ақшағыл этнофольклорлық ансамблі. Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамы еңбек ұжымы кәсіпорын ардагерлерінің салған дәстүрлерін лайықты жалғастыруда. Өндірістік шаруашылық қызмет, әлеуметтік кадрлық саясат саласында озық тәжірибені пайдаланады. Сондай-ақ өнеркәсіптік және экологиялық қауіпсіздік саласында жоғары стандарттарды ұсынады. Құттықтау сөз Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Мырзағалиев Магзум Марат ұлына беріледі. Қадірлі қонақтар, ардақты ардагерлер. Маңғыстау мұнай өнеркәсібінің қара шаңырағы Маңғыстау мұнайгазға 60 жыл толды. Осы мерейлі межемен қазыналы түбектің қара алтынын игеруге бар ғұмырын арнаған мұнайшы ардагерлер мен бүгінде ел байлығын еселеуге үлес қосып жүрген Маңғыстау мұнайгаз ұжымын шын жүректен құттықтаймын. Маңғыстау мұнайгазға қарасты тарихы бай, тамыры терең, Жетібай мен Қаламқас кен орындары өз алдына бір шежіре. Өңірдегі алғашқы мұнай бұрқағы атқылаған Жетібай атауы Маңғыстау мұнайының тарихында алтын әріппен жазылды. Кәсіпорын осы жылдар аралығында мұнай өндірісінің білікті мамандарын білім нәрімен сусындатқан мықты мектеп қалыптастырып үлгерді. Оған Сафи Өтебаев, Нәсіпқали Марабаев, Нұрлыхан Бекбосынов, Ләзат Қиынов,
Мендеш Салихов, Сағын Қырымқұлов, Өрен Сағындықов, Амангелді Тастығараев, Бөгенбай Қожықов, Захария Құбышев, Қосай Жұбаниязов, басқа да ағаларымыз бұн байталман, майталман мұнайшылардың өнегелі өмір жолы дәлел. Соңғы 15 жылға жуық уақыт ішінде Қазмұнайгаз аталған кен орындарды Қытай ұлттық мұнайгаз корпорациясымен бірлесе игеріп келеді. Осы орайда стратегиялық серіктестігіміздің маңызды ерекше атап өткім келеді. CNPC Қазақстанда қызметін жүргізген ширек ғасырда еліміздің мұнайгаз кешенін дамытуға елеулі үлес қосты. Екі жақты ынтымақтастығымыз жыл өткен сайын нығайып, барлау, өндіру, өңдеу, тасымалдау бағытындағы ортақ жобаларымыздың саны артып келетіні қуантады. Қадірменді қауым, сара жолды жалғаған Маңғыстау мұнайгаз ұжымы аға буын мұнайшылардың еңбек дәстүрін лайықты жалғастырып келеді. Кәсіпорын биыл жыл басында Қазмұнайгазға қарасты компаниялар арасында алғашқылардың бірі болып, өңір экологиясы үшін маңызды жобаны эмиссияларды бақылайтын автоматтандырылған жүйені іске қосты. Компания үшін қоршаған ортаны қорғау мәселесі басым бағыттардың бірі екенін жақсы білеміз. Бұл жолда атқарылған жұмыстың ауқымы кең. Одан бөлек инфрақұрылымды жаңғырту, өндіріске цифрлық технологияны енгізу бойынша да Маңғыстау мұнайгаз, отандық мұнайгаз кешендерінің арасында алдыңғы шепте. Геологиялық барлау саласы да назардан тыс қалған емес. Ең озық заманауи технологияларды қолдана отырып, өндірістің өрісін кеңейтуге бағытталған бастамалар болашақта Маңғыстау мұнайгаздың тиімділігін одан әрі арттыра түсетініне сенімдімін. Ел ырысын еселеп отырған ірі кәсіпорын өңірдің экономикалық, әлеуметтік даму жолында да орасан зор қызмет атқаруда. Компания көп жылдар бойы Қазақстандағы ең ірі салық төлеуші үштіктің қатарында. Былтыр Маңғыстау мұнайгаз 430 миллиард теңгені мемлекет қоржынына салды. Мұнайгаз саласындағы әр жетістіктің артында табиғаттың қатал мінезіне қабырғасы қайыспай қарсы тұратын шар болаттай шыңдалған еңбек адамы тұр. Табанды жұмыстың арқасында компания 60 жыл ішінде 282 миллион тоннадан астам мұнай өндірді. 60 жыл кемелдік пен тұрақтылық белгісі. 60 жыл қазыналы Маңғыстау түбегінде түлеген тың саланың даңғыл жолы. 60 жыл бар ғұмырын жер қойнауын игеруге арнаған тарландардың еңбек даңқы. Осы ретте артында өшпес із қалдырып, егеменді елінің игілігі үшін аянбай тер төккен азаматтарға, осы залда отырған ардақты ардагер ағаларымызға бас иіп, алғыс айтам. Сіздер еліміздің батысында ата кәсіпке айналған мамандық иелерінің талай ұрпағын тәрбиелеп, осы саланы өрге сүйреп жүрген бүгінгі мамандарды баулып өсірдіңіздер. Бүгінгідей мерейлі мерекелер ұрпақ сабақтастығын жалғастыруға, тағылымды тарихты таразылай отырып, өткенімізден өнеге алып, бүгінгімізге бағдар жасауға бірден бір сеп болады. Құрметті ардагерлер, құрметті әріптестер, Қазақстанның басты байлығын халық игілігіне айналдыруда атқарған еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Осы залда отырған еселі еңбек иелеріне зор денсаулық, шаңырақтарыңызға бақ береке тілеймін. Мерейтой құтты болсын. Рахмет. Марапаттау рәсіміне кезек берейік. Қазақстан Республикасы энергетика министрлігінің мұнайгаз кешенін дамытуға қосқан үлесі үшін медалімен Жақсығатов Мұратбай марапатталады. Жетібай мұнайгаз өндірістік басқармасы технологиялық қызметінің бастығы қызметін атқарған Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының зейнеткері.
Тоқжанова Дари, Жетібай мұнай сылақшы бояушы қызметін атқарған Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының зейнеткері. Көбегенұлы Жеңіс, әкімшілік мәселелер және әлеуметтік даму бөлімінің ғимараттар мен құрылыстарды ағымдағы жөндеу, қызмет көрсету цехының бастығы болған. Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының зейнеткері. Дәл осындай марапатпен Қожықов Бөгенбай, кен орын игеру және геология басқармасы бастығының орынбасары қызметін атқарған Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының зейнеткері марапатталады. Хайретдинов Геннадий Жафарович, Қаламқас мұнайгаз өндірістік басқармасы бас механигінің қызметін атқарған Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының зейнеткері. Монтанов Назарбек Дойырбайлы, Жетібай мұнайгаз өндірістік басқармасының нөмір 2-ші мұнайгаз өндіру цехының 5-ші дәрежелі жөндеуші слесарі. Дәл осындай марапатпен Тасмұратова Ақшатай Нұржау қызы марапатталады. Қаламқас мұнайгаз өндірістік басқармасының мұнай және газ өндіру жөндегі операторының қызметін атқарған Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының зейнеткері, ақжолдықтанамызға құрмет қошеметтеріңізді аямаңыздар. Дәл осындай марапат Қожаев Жұлдызбай Шыңғысұлына табысталады. Қаламқас мұнайгаз өндірістік басқармасының өндірістік технологиялық бөлімінің жетекші инженері. Қазмұнайгаз акционерлік ұлттық компаниясының акционерлік қоғамының еселік белгісі Тілепов Рахмет Наурызбай ұлына табысталады. Күрделі құрылыс департаменті жобалау сметалық бөлім бастығының орынбасары. Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының құрмет грамотасы. Чен Вүнсан Мырзаға табысталады. Басқарманың экономикалық кеңесшісі. Диханов Сағи Құрықбай ұлы, көлік департаменті автокөлік паркі бастығының орынбасары марапатталады. Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы құрмет грамотасы Қойлығұлов Жылқыбек Ізмағамбетұлына табысталады. Қаламқас мұнайгаз өндірістік басқармасының қабат қысымын ұстау цехының 5-ші дәрежелі жөндеуші слесарі. Құрметті ардагерлер мен зейнеткерлер, өздеріңіздің марапаттарыңыз құтты болсын және тарихи сәтте еселік суретке түсуге шақырамыз. Следующее слово для поздравления предоставляется вице-президенту CNPC в Казахстане, господину Вэй Юйсян. Dear veterans, dear colleagues, distinguished guests, ladies and gentlemen. Құрметті ардагерлер, құрметті әріптестер, ханымдар мен мырзалар. Today, with this significant date, I wholeheartedly congratulate you on a glorious anniversary. Бүгін осы айтулы күнде баршаңызды даңқты мерейтой Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының 60 жылдығымен, сондай-ақ кәсіби мерекелеріңізбен, Қазақстан Республикасының мұнайгаз кешені қызметкерлері күнімен шын жүректен құттықтаймын. It is a pleasure to congratulate all employees of the company on the 60th anniversary, but first of all,
I would like to congratulate the veterans. Кәсіпорнын барша қызметкерлерін 60 жылдық мерейтойымен құттықтау ол бақыт. Бірақ мен ең алдымен сүйікті ісіне күш-қуатын, талантын, жігерін салған ардагерлерді құттықтаймын. Өңірдің қалыптасуы мен дамуының бастауында тұрған ардагерлердің көбісі ізашар болып қана қоймай, өздерінің бай, баға жетпес тәжірибесін жас ұрпаққа сіңіріп, тәлімгер ұстаз болды. Сондықтан ақсақалдарымызға үлкен алғыс айтқым келеді. Today, and finally, I sincerely want to wish you all the health, prosperity, kindness, peace, and mutual understanding, new labor achievements, and professional victories, inexhaustible strength, and the fulfillment of all your plans. Баршаңызға шын жүректен денсаулық, бақ береке, мейірімділік, бейбітшілік пен өзара түсіністік, жан еңбек жетістіктер мен кәсіби жеңістер көп болсын. Барлық жоспарлардың орындалуын тілеймін. Мейрам құтты болсын. Thank you for your attention. And рахмет. Латиф Хамиди, қазақ вальсы, орындайтын Мұрат Өскінбаев атындағы Маңғыстау облыстық филармония әншісі Мөлдір Жайлыбаева. Жайлыбаева. Дорогие друзья, и, конечно же, такой замечательный праздник не мог состояться без сюрпризов, без приятных подарков. Специально, чтобы поздравить всех с профессиональным праздником, сегодня на торжество прибыли звезды казахстанской эстрады. Өнерін еліміздегі бір емес, бірнеше буын тыңдармандары жақсы білетін және жақсы көретін қазақ әншілерінің бірін сахна төріне шақырамыз. Енше сіздердің қошеметтеріңізбен Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, ақын, әнші, композитор Елена Абдыхалықова, қошеметтеріңіз. Қабырғала
Қошеметеріңіз, салдарыңызға Елена Бірқалықова. Мерекелеріңіз құтты болсын. Маңғыстауда мұнай үшін емес, Құдайы бар ел болғандықтан жақсы көреміз. Жасай беріңіздер. Әбіш ағам айтпақшы, дүние тұрғанша тұрыңыздар. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Менің де Маңғыстау дейтін әніме 25 жыл толып жатыр. Осы әнді өздеріңізбен бірге орындап берейін сахнаға сүйемелдеу үшін талантты інім Есенбай Құлыйды шақырам. Өлеңін жазған Светқали Нұржан, ән жазған әрине мен, сіздердің құрметтеріңізге Маңғыстауды бірге айтайық. Сынарындай шежіресін тұмарындай саптаған құлшар күйді құранындай абыл жырды ұранындай жаттаған теңіз боп толғыған шалғыған шарқырам Маңғыстау кеше өткен абыздардан күн өрмейтін аңыз қалған мора боп жігер қайнап ұлдарында шағады Маңғыстау
Мерекелериңиз кутту болсун. Биздин уйстып жаксы болуп жүргөнүбүз сонау ыстыкта эңбек этип отурган элибиздин экономикасын нагайтып отурган тәуелсиздигибизди сактап отурган эңбеккерлердин, мунайчылардын аркасы. Ар кашан сиздердин эңбектериңизге тагызым. Элибиздин тәуелсиздиги жасасын. Сахнага тагы да бир талантты казактын жолдуз әнчисин чакырам. Казакстандын эңбек сиңирген кайраткери Жубаныш Шексен. Шахтарда
барсың сыйғатқанда есіңе мені алғайсың шағырақ жайрап жаққанда құрайларсың сыйғатқанда есіңе мені алғайсың алпа жерді Қошемет еріңіз. Әлекен! Алдарыңызды Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Жұбаныш Жексенұлы және Елена Абдыхалықова.
Assalamu alaikum. Ardақты ағайындар, игі жақсылар. Бір емес бірнеше мереке болып жатыр екен. Бүгін Ақтау қаласының 60 жылдығы болып жатыр. Мұнайшылар мерекесі болып жатыр. Барлығы қайырлы болсын деп айтқымыз келеді. Ең бастысы еліміздің іргесі берік болса, көктуіміз көкте мәңгі желбіреп тұрса, тәуелсіздігіміздің тұғыры биік болып тұрса, ел аман, жұрт тыныш болып тұрса, әлі біз талай осындай мерекенің куәсі боламыз деген сенімдеміз. Алла Тағала баршамызды ауызбіршіліктен айырмасын, мерекелік күндерден айырмасын. Баршаларыңызға тек жақсылық тілегіміз келеді. Мерекелеріңіз құтты болсын. Мұнайшылар гимні орындаған Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының қызметкерлері. Мереке құтты болсын! Алдарыңызда Маңғыстау мұнайгаз акционерлік қоғамының президенті Мұрат Кенесбайұлы. Ассаламу алейкум, ардақты ағаларымыз, ақжаулы аналарымыз, құрметті қонақтар. Маңғыстау мұнайгаздың ұжымының атынан сіздерді мұнайгаз кешенінің қызметкерлерінің күнімен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Бүгін той-тойға ұласып атыр, тек Маңғыстау мұнайгаздың ғана мерейтойы емес, Маңғыстау облысының, Ақтау қаласының екі ауданымыз Қарақия және Маңғыстау аудандарының мерейтойлары болып атыр. Қош келдіңіздер,
той тойласа берсін, мереке құтты болсын. Рахмет. Құрметті мұнайшылар, осымен біздің салтанатты кешіміз аяқталды. Мерекелеріңіз құтты болсын. Еліміздің мұнай-газ саласын одан әрі дамытып, ел дамуына қосар үлесіңіз арта берсін. Сіздерге зор денсаулық, отбасыларыңызға амандық, еңбектеріңізге үлкен жеміс тілейміз. И еще раз поздравляем вас, дорогие нефтяники, желаем вам всего самого наилучшего. И на этой прекрасной ноте мы завершаем наш праздничный концерт. До новых встреч, дорогие друзья!